Шахарда жергілікті үкіметтік емес ұйымдарға грантты қолдауды дамыту мәселелер талқыланды. Жұмыс сапарымен келген азаматтық бастамаларды қолдау орталығының басқарма төрағасы аталған ұйым өкілдерімен кездесті. Басқаруда өңірлік гранттарды бөлудің оң тетігі қаралды. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Қалаға жұмыс сапармен келген азаматтық бастамаларды қолдау орталығының басқарма төрағасы Лима Диас қала әкімдігінің басшыларымен және үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Аманат партиясының филиалында өткен кездесуде тараптар бірыңғай грант операторының қолдауымен үкіметтік емес ұйымдарға гранттар беру мүмкіндіктері туралы талқыланды. Кездесуде орталық өкілдері гранттық қаржыландыру операторы қызметінің негізгі бағыттарын, грант алушыларды қаржыландыру рәсімдері мен тәртібі, мемлекеттік гранттарды қалыптастыру ұсыну, мониторингілеу және тиімді бағалау ережелері туралы айтылды. Осында отқан әріптестеріміздің көпшілігі мемлекеттік гранттың не екенін білесіздер. Осы үкіметтік емес ұйымдарға көп адамдар өтініш беріп грантқа қатысқан болатын. Енді алдағы уақытта қызығушылық танытқан жандарға кеңейтілген форматта бөлек түсіндірме ақпарат сессиясын өткіземіз. Оған кім қатыса алады, қандай құжаттар тапсыру керек деген сұрақтарға жауап береміз. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің қолдауымен 520 шағын гранттар жүзеге асырылған. Айта кетейік, азаматтық бастамаларды қолдау орталығының 2024 жылға арналған үкіметтік емес ұйымдарға гранттар беруге арналған конкурс басталады. Конкурсқа қатысушылар 3 сала бойынша 20 қысқа мерзімді, 2 орта мерзімді және 1 ұзақ мерзімді грантқа жобаларды ұсына алады. Аружан Маттай, Мадижа Парханов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.